Баршаңызға сәлем. Бүгін біз шоколадты, өте дәмді, ең басты тез дайындалатын десерт жасаймыз. Ол үшін алдымен ыдысымызға сүтімізді құйып аламыз. Үстіне қантымыз бен какаомызды саламыз. Жай отта қайнағанша какао мен қантты ерітеміз. Сол уақытта желатинімізді суға бөктіріп қоямыз. Желатин мен шоколадты массаны араластырып формаға құямыз. Қалауыңызша басқа да жемістерді немесе бананды салып, үстіне қалған массамызды құямыз. Тоңазытқышта кемінде 1 немесе 2 сағат ұстаймыз. Десертті формадан түсіреміз. Десерттің бетін кунжут, кокос жаңқалары немесе әртүрлі жеміс-жидектер арқылы әсемдесеңіз болады. Мен кунжутты алдым. Десертімізді кесіп көрейік. Десертіміз өте нәзік, сондай дәмді болып шықты. Егер рецепт ұнаса, лайк қойып, каналыма жазылуды ұмытпаңыз. Тағы да қандай рецепт көргіңіз келетінін комментарийге жазып кетіңіз.